Егер сізде қан қысымымен мәселелер болса, бұл кеңестер көмектеседі. 1. Майсыз сүзбе жүректі нығайтады, қан тамырларын кеңейтеді, құрамында кальций, магний және калий көп. 2. Қызыл болгар бұрышы дәруменнің ең бай көзі. Қан қысымы жоғары адамдарға оны жиі жеу ұсынылады. 3. Албырт, лосос, май қышқылдарына бай, жоғары қан қысымын төмендетуге көмектеседі. Аптасына 3 рет 100-150 граммнан жеу пайдалы. 4. Сарымсақ құрамындағы алицин қан тамырларын кеңейтіп, қысымды табиғи жолмен төмендетеді. Тамақты дәмдеуші ретінде немесе тұнба түрінде пайдалануға болады. 5. Жасыл жапырақты көкөністер, шпинат, аскөк, ақжелкен, калий мен магнийге бай. Олар ағзадағы артық тұзды шығарып, қысымды реттейді. 6. Жаңғақтар мен бадам, жүрекке пайдалы қанықпаған майлар мен магний бар. Күніне шағын уыс жеу жеткілікті. 7. Қара өрік пен құрма калийге бай болғандықтан қан қысымының тұрақты болуына ықпал етеді. 8. Шөп шайлары, мелисса, жалбыз, долана, жүйкені тыныштандырып, стресс әсерінен болатын қысымның көтерілуін азайтады. Өмір салты бойынша кеңестер. Тұзды шектеңіз, күніне 4-5 нан артық қолданбаңыз. Күнделікті 30 минут серуендеңіз немесе жеңіл жаттығулар жасаңыз. Кофе мен газдалған сусындарды азайтып, суды жеткілікті ішіңіз. Ұйқы режимін қалыпқа келтіріңіз, себебі тыныш ұйқы қысымды реттеуге көмектеседі.